Hello, in this lesson we have adverbs, manner, and modifiers. Adverbs ол бізде бастауыш, яғни немесе үстеу. Manner іс-әрекеттің қалай орындалуын білдіретін іс-қимыл үстеуі, and modifiers және modifiers олар бізде өзгертетін. Also, for vocabulary, you have common adverbs, жиі қолданылатын үстеулер, and pronunciations about word stress, сөздегі екпін. The topic is first impressions, алғашқы әсерлер. Here we have a short dialogue. How do they dress? Қалай олар киінеді? They dress very fashionably but casually. Олар киінеді өте сәнді, бірақ қарапайым. Casually, әдеттегідей. Повседневный деген сияқты. Reading. Look at the photos of 3 cities. Do you know what countries they are in? Қара фотоларға 3 қаланың. Сен білесің бе? Қандай елдер олар елде? What countries they are in? Қандай елдерде ол жерлер? Атланта, Malmo, Valencia. To be honest, I have no idea where these cities are. Бұл қалалар қайда екендігін білмеймін. Let's continue. Read 2 blogs on a UK travel website about people's first impressions of 2 of these cities. Which 2 are they? Оқы 2 блогты UK travel website, Ұлыбритания саяхаттау вебсайты дағы жөнінде адамдардың бірінші әсерлері 2 осы қалалардың екеуіне. Which 2 are they? Қайсы 2 олар? Okay, now let's read these blogs. Travel blogs. Moira in 16th of September. Here's the date. The driving. Яғни вождение, машина айдау. I think people drive quite dangerously, which surprised me because I thought they were careful drivers here. They don't drive fast, but people are always on the phone in the car, which you don't often see in the UK nowadays. The food. The food can be delicious, but I think people eat very unhealthily. In restaurants, they often add salt to their food, and they drink liters of Coke. The headquarters of the Coca-Cola company is based here, and they even have a Coca-Cola museum. Once I went to a coffee shop and asked for a double espresso, no milk, no sugar. I had to repeat my order 3 times because the waitress couldn't understand me. She said people here only ask for lattes and cappuccinos with lots of sugar. The people. In general, people are very friendly. The people I'm staying with, who live just outside the city, know all their neighbors really well. They often don't lock their doors, which surprised me because people say it's a dangerous city. They speak incredibly slowly with a strong accent, and sometimes I have a problem understanding them. I think she is about Atlanta because here we see that the headquarters of Coca-Cola is based there, which I see this logo of Coca-Cola here. So based on that, I think it is about Atlanta. Now let me translate. Мен ойлаймын, адамдар айдайды машинаны айтарлықтай қауіпті, which surprised me. Мені таңғалдырды, себебі мен ойлағанмын, олар болған өте they were careful, сақ жүргізушілер мұнда деп. Олар айдамайды қатты, бірақ адамдар әрқашан телефондарында машинаның ішінде. Which you don't often see. Сен жиі көрмейсің UKде, Ұлыбританияда қазіргі кезде. The food, тағам. Тағам бола алады, дәмді, бірақ мен ойлаймын, адамдар тамақтанады өте unhealthily, нездорово, яғни денсаулыққа пайдалы емес. Ресторандарда олар жиі қосады тұз тағамдарына, және олар ішеді литрлерін Coca-Cola'ның. Бас
headquarters. Бас зданиясы, ғимараттары Coca-Cola компаниясының орналасқан осы жерде, және олар тіпті бар Coca-Cola мұражайы. Once I went to a coffee shop. Бір ретте мен кірдім кофе дүкеніне және сұрадым double espresso. Яғни 2 шотты эспрессоға no milk, no sugar. Ешқандай сүт, ешқандай қанттысыз. I had to repeat. Маған тура келді қайталауға менің заказымды 3 рет, себебі официантка түсіне алмады мені. Ол айтты, адамдар мұнда тек қана сұрайды латтелерге және капучиноларды lots of sugar, көптеген қанттармен. Адамдар. Жалпы адамдары өте дружелюбный, досшыл адамдар. Мен бірге тұрақтаған, которые живут, тұратын just outside the city, қаланың дәл сыртында, біледі барлығын, өздерінің көршілерін өте жақсы. Олар жиі құлыптамайды өздерінің есіктерін, который бұл surprised me, мені таңғалдырды, себебі адамдар айтады, ол қауіпті қала деп. Олар сөйлейді айтарлықтай slowly, жай, баяу, with a strong accent, қатты акцентпен, және кейде менде проблемалар болады түсінуге оларды. Mark, in somewhere. The weather. It's December and it gets dark at about 3 p.m., which is depressing. There's a lot of snow at the moment, but all the buses and trains are running perfectly, not like in Britain where everything stops when it snows. The houses. All the houses are painted in pretty colors, like red, green, and blue, and many houses have a yellow and blue flag. Inside the houses are decorated beautifully with lots of flowers and modern wooden furniture. The people are friendly and polite but quite formal. They dress fashionably but casually, and of course you see a lot of very blunt women here. You also see a lot of men who are looking after very young babies. Everybody speaks English really well, maybe because a lot of TV is in English with subtitles. I think Mark is about Malmö because he mentioned here pretty colors. Әдемі түстер. Here we see houses in pretty colors. So, ауа райы. Бұл желтоқсан. Және бұл қараңғы болады примерно 3-терде түскі. Which is depressing, өте депрессивный. Онда көптеген қар қазіргі кезде, бірақ барлық автобустар және пойыздар жүріп тұр. Perfectly. Керемет жүріп тұр. Not like in Britain. Британиядағыдай емес, где барлығы тоқтайды, когда қар жауады. Үйлер. Барлық үйлер боялған әдемі түстерге. Қызыл, жасыл және көк сияқты. Және көптеген үйлердің бар сары және көк туы. Ішінде үйлердің декорацияланған әдемі етіп, көптеген гүлдер және заманауи ағаш жиһаздарымен. Адамдар. Адамдар өте дружелюбный және сыпайы, бірақ айтарлықтай формальды. Олар киінеді сәнді, бірақ қарапайым күнделікті стильде. Және әрине сен көресің көптеген өте блондинка women әйелдерді мұнда. Сен сондай-ақ көресің көптеген ер адамдарды who are looking after very young babies. Өте кішкентай, өте жас бөпелерге қарап жүрген ер адамдарды көресің. Барлығы сөйлейді ағылшынды өте жақсы.
Мүмкін себебі көптеген теледидар ағылшын тілінде субтитрлармен бірге. Read the blogs again. Блогтарды тағы оқы. Answer with the names of the cities. Қалалардың атымен жауап бер. Where do people eat a lot of salt and sugar? Қайда адамдар жейді көптеген тұз және қант? Where do TV programs have subtitles? Қайда теледидар программаларында бар субтитрлар? Where are the days very short in winter? Қай жерде күндер өте қысқа қыста? Where do a lot of people have bad habits when they drive? Қайда көптеген адамдардың бар жаман дағдылары олар айдаған кезде? Where is the city safer than the writer thought? Қайда қала қауіпсіздеу жазушы ойлағаннан қарағанда? Where are the houses colorfully painted? Қайда үйлер түрлі түсті етіп боялған? Where do you see men looking after young children? Қайда сен көресің ер адамдарды қарап жүрген жас балаларға? Where do people speak very slowly? Қайда адамдар сөйлейді өте баяу? Let's continue. Find words in the blogs which mean. Тап сөздерді блогтардағы, которые означают, мағына беретін. Мойрада paragraph first, бірінші параграфтен, adverb at this time, осы уақытта. It is here. Let's take a look. Moira. At this time. Осы уақытта. Nowadays. Here. Қазіргі кезде. Деген сөз. Paragraph 2, noun, the office where the leaders of an organization work. Офис, где лидеры организацияның жұмыс жасайтын. Okay. That's headquarters here in the second paragraph. Бас штабы. Компанияның headquarter. Paragraph 3, verb, close with a key. That's lock. Құлыптау. Жабу кілтпен. And mark. Paragraph 4. Something making you feel sad. Бір нәрсе жасайтын сені сезіндіретін сені sad, мұңды. Depressing. Depressing деген depression деген сөзден. Depressing. Депрессия деген содағы depressing сені соған жетелейтін. Depressing. And made from a tree. Жасалған ағаштан. Paragraph 5. Adjective. Wooden. Ағаш. Wood. Ағаш. Wooden. Ағаштан жасалған. Ағашты. Paragraph 6. Adverb not in a formal way. Формальды жолмен емес. So, that's casually. Яғни, casually, повседневный, қарапайым, күнделікті стильде. Which of the two cities would you prefer to live in? Why? Қайсы екі қаланың қайсында сен қалар едің тұрғанды? Неліктен? Grammar adverbs. Look at the highlighted adverbs in the blogs. Answer the questions. Let's take a look at highlighted белгіленген үстеулерге қарайық. Quite dangerously. Айтарлықтай қауіпті. Fast. Жылдам. Very unhealthy. Өте денсаулыққа сау емес. Really well. Өте жақсы. Incredibly slowly. Айтарлықтай баяу. Perfectly. Керемет. Beautiful. әдемі. The letters are added to an adjective to make an adverb. Қандай екі әріп қосылған снесімге жасау үшін үстеу. Beautiful деген бізде снесім әдемі. Beautifully әдемі етіп. Perfectly, perfect керемет. Perfectly керемет етіп. Slowly, slow баяу. Slowly баяу жауап беру. Қалай деген сұраққа жауап береді. Сонда яғни adjective бізде снесім ол қандай деген сұраққа жауап береді, ал adverb ол үстеу қалай деген сұраққа жауап береді.
Which adverb is the same word as the adjective? Қай үстеу бірдей сөз снесіммен? That's fast. Fast бізде дұрыс емес үстеу немесе снесім. Оның жылдам және жылдам етіп екеуі де fast болып аударылады. Which is the adverb from good? Қайсы үстеу good жақсы деген снесімнен? That's well. Онда well деген хорошо деген сөз, а good хороший, яғни жақсы етіп, жақсынау қандай болса, well жақсы қалай деген сұрақ. Which four adverbs are describing as adverbs? Қайсы төрт үстеу сипаттап тұр басқа үстеулерді? Really, incredibly, quite, very. Яғни бұлардың өздерін сипаттайтын сөздер бар екен. Үстеулерді, олар үстеулердің өздері, олар алдына келеді сол сипаттайтын сөздердің. Very, well, өте жақсы, incredibly slowly, айтарлықтай, баяу, quite, айтарлықтай, and really, шынында қатты деген сөз, very деген сияқты. Now look at the highlighted adverbs again. In Moira's first paragraph, complete the rows with before or after. Енді қара белгіленген үстеулерге тағы да Moiraның бірінші параграфіндегі толықтыр ережелерді бірге before алдында немесе after соңында деп. Some adverbs describe how people do things. Кейбір үстеулер сипаттайды қалай адамдар жасайды заттарды. They go, the verb or verb phrase. They go after. Олар жүреді. Соңында етістіктердің немесе етістікті фразалардың. Let's see. People drive quite dangerously. They don't drive fast. Яғни олар жасайды іс-әрекетті қалай. Мұнда ол содан кейін келіп тұр. After. Some adverbs describe another adverb or adjective. They go, the adverb or adjective. Кейбір үстеулер сипаттайды басқа үстеуді немесе снесімді. Олар келеді, жүреді. Before алдында the adverb сол үстеудің сипаттап жатқан немесе снесімнің. Right? It's about this adverbs. Very, incredibly, олар өздері сипаттап тұрған снесімнің үстеудің алдында келеді. Let's go to page 144 to learn more about adverbs and practice them. So, adverbs of manner іс-қимыл үстеулері. They drive dangerously. He dresses fashionably. She eats very quickly. I work hard. We speak English well. Олар айдайды қауіпті етіп, опасно айдайды. He dresses fashionably. Ол киінеді сәнді. Ол жейді өте жылдам. Мен жұмыс жасаймын қатты, яғни усердно. Біз сөйлейміз ағылшынды жақсы. We use adverbs of manner to say how people do things. Біз қолданамыз іс-қимыл істеуін айту үшін қалай адамдар жасайды заттарды. Adverbs usually go after the verb. Үстеулер әдетте жүреді соңында етістіктің. I speak English very well. Not I speak very well English. Now we have these forms. Adverbs are made from adjectives. Үстеулер снесімдерден жасалынады. Снесім бізде бар. Баяу, quick, жылдам, bad, жаман, careful, абай, сақ. We just add ly ending to them and make adverbs. Slowly, баяу, қалай, quickly, жылдам, қалай, badly, жаман, carefully, сақ. Also, if the words end with consonant plus y, яғни дауысты содан кейін y келеді, сол кезде y бізде как vowel, дауысты сияқты болады. Сол себепті ол y айға өзгереді және ly жалғанады. Healthy, healthily, денге сау. Easy, easily, оңай. Possible, мүмкін. Possibly, мүмкін. Егер де ly болса, y-ға өзгереді. Сондай-ақ бізде дұрыс емес снесімдер бар. Good, оның үстеуі well. Fast,
Fast, fast. Hard, hard. Бұлар irregular, дұрыс емес, яғни бұрыс. Болғандықтан сондай формаларын жаттап аламыз. Remember the difference between adjectives and adverbs. Есте сақта айырмашылығын арасындағы сын есімдер және үстеулердің. I'm a careful driver. Careful is an adjective. It describes the noun driver. Мен сақ жүргізушімін. Сақ ол сын есім, ол сипаттайды зат есімді driver, жүргізуші деген. I drive carefully. Carefully is an adverb. It describes the verb drive. Мен айдаймын абайлап. Абайлап ол үстеу, ол сипаттайды етістікті, айдау. Modifying adverbs, өзгертетін үстеулер, very, quite, etc. Өте, айтарлықтай тағы басқа. It isn't very expensive, ол өте қымбат емес. People are quite formal, адамдар айтарлықтай формальды. She drives incredibly fast, ол айдайды өте қатты. Яғни incredibly деген үлкен, қатты деген сөз. They speak really slowly, олар сөйлейді өте баяу. We use modifying adverbs with adjectives or as adverbs. Біз қолданамыз өзгерткіш үстеулерді бірге сын есімдермен немесе басқа үстеулермен. They always go before the adjective or adverb. Олар әрдайым жүреді алдында сын есімнің немесе үстеудің. Words ending in ly. Not all words that end in ly are adverbs. For example, friendly is adjective. He is a friendly person. Сөздер аяқталатын ly-ға. Барлық сөздер, которые заканчиваются, аяқталатын ly-ға, adverbs. Барлығы сөздердің ly-ға аяқталатындардың барлығы үстеулер емес. Мысалы, friendly деген, бізде дружелюбный деген сөз, ол бізде adjective, сын есім. He's a friendly person. Ол сондай досшыл адам. And here you have A and B to practice this grammar topic. And now we'll go back to this main page. And here we have a pronunciation word stress. Underline the stress syllable in the adjectives. Сын есімдердегі екпін түскен буындарды астынсыз. Dangerous, polite, beautiful, incredible, careful, fashionable, casual, perfect, unhealthy. So, also adverbs. Üstüler, dangerously, politely, beautifully, incredibly, carefully, fashionably, casually, perfectly, unhealthily. Part and bottom bilemiz. Again, listen to 5.28 to check and then repeat the adjectives. 5.29. Now listen and repeat the adverbs. Does the stress change? Енді тыңда және қайтала үстеулерді. Екпін өзгереді ме? No. But you can listen to it yourselves. Now, listening and speaking. Listen to Gemma talking about the third city. In general, is she positive, negative, or neutral about it? Тыңда Gemma айтып жатқан жөнінде үшінші қала. Жалпы айтқанда, ол позитивті, негативті немесе нейтральды ол жөнінде. Яғни, жаман да жақсы да емес, нейтральды деген. Listen again and with a partner complete Gemma's sentences. Тыңдадағы кейін партнермен бірге толықтыр Gemmaның сөйлемдерін. Eating out. Сырттан тамақтану. People spend a lot of time in and somewhere. People who go out to a bar to have, they don't have it in there. When people go out in big groups, all sit at one end of the table and at the other. Okay. Аударайық бар сөздерді, бірақ оның қалып кеткен сөздерді білу үшін 5.30 тыңдалу керек. Мұнда бар сөздер. Адамдар жұмсайды көп уақытын мұнда және мұнда. Адамдар, которые go out to a bar, сыртқа шығатын, қыдыратын, барға to have something, бір нәрсе алу үшін. Олар don't have it in there. Олар алмайды ол нәрсені өздерінің бір нәрсесінде. When people go out, адамдар сыртқа шыққан кезде үлкен группа болып, all sit at one end of the table. Барлығы отырады бір шетінде үстелдің. And at the other. Және нәрсе at the other, басқа шетінде. So women, әйелдер. Women here talk very and very.
women dress. Әйелдер мұнда сөйлейді өте әйелдер киінеді. Work, жұмыс. There is a myth that the Spanish don't, but I don't think it is. People have a lunch break, but they finish work very. Миф бар, что испандықтар жасамайды бір нәрсені, бірақ мен ойламаймын ол бір нәрсе деп. Адамдар да бар бір нәрсе lunch break, түскі үзіліс, бірақ олар аяқтайды жұмысты өте. Answer the questions in small groups. Жауап бер сұрақтарға кішкентай группаларда. In a country or city, how do people? Сенің елінде немесе қаланда қалай адамдар dress for special occasions, киінеді арнайы іс-шараларға. Treat tourists, қарайды туристерге. Drive, айдайды машина. Eat at lunchtime during the week, тамақтанады түскі уақытта апта бойында. Speak foreign languages, сөйлейді шетелдік тілдерді. Behave at sports matches, өздерін ұстайды спорт матчтарында. Decorate their houses, декорациялайды өздерінің үйлерін. Think of a time when you went to another country or another city or region in your country for the first time. What did you notice about the people, the food, the driving, the houses, the weather? Ойла уақытты сен барған басқа елге немесе басқа қалаға, регионға өзінің еліндегі бірінші рет. Сен не байқадың жөнінде? Адамдар, тағам, айдау, машина айдау, үйлер және ауа райы. Writing. Choose 2 headings from the blogs in one, or that listening in 4. Write 2 paragraphs either about your country or a country you have visited. Таңда 2 заголовок, яғни тақырып from the blogs, блогтардан, бірдегі және немесе listeningтегі 4-тегі. Жаз 2 параграф немесе жөнінде өзінің елін, немесе елі you have visited, сен барған ел жөнінде. Okay, that's it for this lesson. Thank you so much for your attention.